Қостанай облысының өнім өндірушілері ірі қараның мәрмәр етін Ресей нарығына шығара алмай отыр. Себебі көрші елге сапалы, құны қымбат етті экспорттау тиімсіз. Бүгінде асыл тұқымды мал бордақылау алаңдарында қора толы ірі қара қаңтарылып тұр. Қазір бізбен өңірлік тілшіміз байланыста. Гүлнұр, қайырлы күн. Ет экспортына қатысты қандай түйткілдер туындады? Тарқатып айтсаңыз. Қайырлы күн, әріптес. Естеріңізде болса, Ауыл шаруашылығы министрлігі ет экспортын ұлғайтамыз деп ұрандатып, осы мақсатқа миллиондаған қаржы құйған еді. Сырт елге ет сатумен айналысатын кәсіпорындарға субсидия бөлді, төменгі пайызбен несие берді. Алайда шетелге шикізат емес, аналық бас сиырлар көптеп сатыла бастаған соң, құзырлы ведомство бастапқы ойынан айнып қалды. Осыған орай министрлік 2019 жылы қазан айында шетелге аналық бас ірі қараны тірілей сатуға тыйым салды. Бұл шектеу 1,5 жылға, яғни 2020 жылдың қараша айына дейін жалғасты. Енді бұл тыйым алынғаннан кейін 90 қаңтар айларында мал саудасы қызу керек еді, бірақ олай болмай шықты. Қазір жағдайда біздің облыс, мен республика бойы айта алмаймын, біздің облыс бойынша бізде қазір сырт елге мал шығып жатқанда өзі аз, бізде бір бордақылау алаңы тірі ғана қазір жағдайда ет сатып жатқан. Алайда тірі шаруашылығында әзірге Өзбекстанға мал сатуға келіссөздер ғана жүргізілуде. Жалпы бұл мал шаруашылығының ашылуына шенеуніктердің шетелге ет экспортын ұлғайту жобасы мұрындық болған. Осыдан 10 жыл бұрын Америкадан Аберден Ангус тұқымының 1800 қашарына келеді. Бүгінде мұнда 5000 бас ірі қара бар. Оның мәрмәр еті жоғары сапалы, құны қымбат. Экспортқа бағытталған кәсіпорын енді сиырларын қайда сататынын білмейді. Қора толы мал қаңырап тұр. 2019 году, когда запрет на экспорт не был еще... 2019 жылы экспортқа тыйым салынбағанда біз ірі қараны Ресей мен Өзбекстанға тасымалдадық. Осы екі елге бір жылда 10,000 сиыр сатқан едік. Шетелге шығарылатын ет экспортының есебі біздің кәсіпорын арқылы орындалып жатты. Енді малды Ресейге сата алар емеспіз, ал отандық нарықта біздің етке сұраныс жоқ. Ресей Федерация дейміз ғой. Бізді соңғы немен алған информациямыз бойынша, оларда қазір еттің құны, сатып алу еттің құны 220 рубль. Біздің теңге аударғанда 1260, 1300 болсын даже. Бірақ оның жолы бар ғой, әлі логистикасы бар. Сонда біздің ет өндірушілерге, например, Россияға алып барып даже қазір барып сатуға пайдасы шамалы болады шығар. Ержановтың айтуынша, шетелге ет экспортталмай жатса, оған қуанбасақ мұнайудың қажеті жоқ. Өнім ішкі нарықта қалады, ет комбинаттары шикізатқа қарық болмақ. Десек те, экспортқа бағытталған бағасы қымбат мәрмәр ет сатумен айналысатын мал шаруашылығының жағдайы не болмақ? Әзірге бұл сауалға тек кәсіпорын басшылары ғана бас қатыруда. Әріптес, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз кезегі өзіңізде. Алдағы уақытта ет экспорты мәселесі оң шешіледі деген ойдамыз. Рахмет ақпараттарыңызға. Енді жалпы осы